Сәлеметсіздер ме, құрметті ата аналар! Мен Азиза Хасанқызы, мамандығым бастауыш сынып мұғалімі және логопед дефектолог. Павлодар қаласындағы Бал бала білім беру орталығының негізін қалаушысымын. Біздің орталықтың ерекшелігі – қала бойынша жалғыз орталық болып саналамыз. Себебі ЗПР, ЗРР, аутизм және де тағы да басқа диагноздары бар ерекше балаларды мектепке дайындаймыз. Қазақстандағы ең үздік бес авторлық методиканы онлайн және офлайн оқып, сабағыма біріктірдім. Осы бес авторлық методиканың арқасында балалар жылдам әрі тез нәтиже көрсетуде. Біздің орталықта мектепке дайындық, жылдам оқу, көркем жазу, логопед, ағылшын тілі, 1-ден 4-ші сыныпқа дейінгі үй тапсырмаларын орындау сияқты тағы да басқа қосымшалары бар. Үй жұмыстарын орындауға білікті мамандарымыз жұмыс жасайды. Біздің орталық тек нәтижеге жұмыс жасайды. Біз сіздер үшін тағы да қандай көмек көрсете аламыз?